ұстаз курсына қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен Picker Wheel рандом шеңбері арқылы балаларды жаңағындай топқа бөлу немесе үй жұмысын сұраған кезде жаңағы қай бала шығатынын жасау туралы жаңағындай қызықты әдісті үйренетін боламыз. Ол үшін Google платформасына өтіп, осы жерде мінекей Picker Wheel рандом шеңбері дегенді жазамыз. Міне осындай бірінші шыққан сайтқа кіреміз. Picker Wheel spin the wheel to decide a random choice деген. Бізге осындай бет ашылады. Мен қазір соткадан кіріп отырмын. Осындай бет ашылады. Сіздер мынау 3 сызықты басып, өздеріңіздің аккаунттарыңызға кіруге болады. Болмаса жайда істей беруге болады. Интернеттеріңіз болса, осы сайттың атын жазып ашсаңыздар, өзі кіре береді. Енді бұл жерде осындай бізге шеңбер ашылады. Ортасында осындай жазу бар. Енді астыңғы жағында осындай входы деп тұрады. Введите текст деген жерге біз балалардың атын жазамыз. Енді кім қалай? Фамилиясын жазамын, атын. Мен мысалы аттарын жазайын. Айлана. Плюсті басып, баланы қосып отырамыз. Мына жаққа дейік, мысалы, Расул. 6 баланың атын жазайық, е? Жанерке. Жаққа не дейік? Так, Арман дейік. Азамат. Айару дейік. Мінекей 6 баланың атын жазып шықтық. Енді қараңыздар, жазылған балалардың аты осылай рет-ретмен шығады. Одан кейін біз мысалы тақтаға баланы шақыратын болсақ, осы жерде осылай жазып қойып, вращение дегенді балаға басқызсақ, жаңағындай қызықты сабақ болады. Топқа бөлген кезде осылай бөліп қойсақ, мысалы, бірінші топтың балаларын таңдап алып, екінші топтың баласын таңдап алғанға өте қолайлы екен. Вращениені бассақ, мысалы. Азамат шықты. Тақтаға Азамат шығады. Әлде бірінші топ Азамат болады. Кейін тағы басып, екінші топты анықтайтындай. Выполнено. Енді бұл жерде Азаматты егер сіз топқа бөлдіңіз, басқа баланың ортасында таңдайтын болсаңыз, мына жерде галочканы алып тастайсыз. Мына X-ті басып жүрмеңіз, X болса, ол мүлдем өшіріп тастайды. Ал галочканы алып тастасаңыз, мынау тізімнен Азамат кетеді, 5-еу қалады. Осы жерден тағы да таңдайсыз, мысалы. Мысалы, Жанерке. Бірінші топқа Азамат, Жанерке кіреді дегендей. Жанеркені топтан алып тастайсыз, қалғаны қалады. Сол сияқты. Егер де сіз жаңағындай аккаунтыңыз арқылы кірген болсаңыз, дәл осыны жүктеп алуға болады. Поделиться батырмасын басып, жаңағындай разрешить людям копировать колесо да дейміз, включает в себя входы, создать ссылку для общего доступа деп бассаңыз, жаңағы сізге мынандай ссылка жасап береді. Осы ссылканы көшіріп алып, кез келген жаңағы презентацияңызға, болмаса сабақтың жоспарына қосып қойсаңыз, осы арқылы кіріп, жаңағы дайын файлға кіре берулеріңізге болады. Жақсы, сабақтарыңызда қолданыңыздар, істеріңізге сәттілік.